Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Сабағымыздың аты қатты денелердің зерттеудегі спектроскопиялық әдістер пәні. Бірінші дәрісіміздің тақырыбы монокристалдар. Жоспар бойынша үш сұрағымыз бар. Бірінші сұрағымыз кристалл дегеніміз не? Екінші сұрақ бойынша кристалдардағы ақауларды қарастырамыз. Және үшінші сұрағымыз, неге кристалдар бізді қызықтырады? Кристалдар тарихи кезіндегі деңгейгі уақыттардан өз ұлығымен және сиректілігімен адамзатты қызықтырады. Бірақ олар зерттеуге арналған және құралдар даярлауға қажет материалдар негізінде, ең алдымен қатты дене физикасының мұқтаждықтарының арқасында кең қолданысқа ие болады. Арнайы курс мақсатына кристалдарды қалай өсіру керектігі жөнінде және кристалдық материалдар туралы негізгі ұсынулар әртүрлі әдістердің теориялары жөнінде баяндау кіреді. Басында кристалл дегеніміз не? Кристалдар дегеніміз грек сөзінен шыққан. Бастапқыда мұз, кейінірек тау хрусталі, кристалл деп аталған. Атомдар, сонымен кристалл дегеніміз атомдар, табиғи түрде орналасқан қатты денелер, үш өлшемді периодтық кеңістіктік орналасуды құрайтын кристалдық тор. Кристалдар бұл ішкі құрылымына негізделген тұрақты симметриялы көп бұрыштардың табиғи сыртқы формасы бар қатты заттар. Яғни затты құрайтын бөлшектердің атомдар, молекулалар, иондар бірнеше тұрақты орналасуының бірінде. Кристалдардың түрлері екі түрге бөлінеді екен, бұл идеал кристалдар және реал, немесе нақты кристалл деп айтамыз. Идеал кристалл бұл шын мәнінде толық өзіне тән симметриясы бар, идеализацияланған тегіс бетті бар математикалық объект және тағы басқа. Нақты кристалл ол әр қашан тордың ішкі құрылымындағы әр түрлі ақауларды, беткейлердегі бұрмалануылар мен бұзуларды қамтиды және өсу жағдайларының ерекшелігіне, көректік ортаның гетерогенділігіне, зақымданулар мен деформацияларға байланысты көп бұрыштың симметриясын төмендетеді. Нақты кристалдың міндетті түрде кристаллографиялық беттері мен дұрыс пішіні жоқ. Бірақ оның негізгі қасиеті кристалдық тордағы атомдардың тұрақты орны сақталады. Осы дәрісіміздің бірінші сұрағы бойынша. Бірінші, зат үш агрегаттық күйде болады. Ол қатты, сұйық және газ тәріздес болады. Ал газ тәріздес күйде молекулалар бір-бірінен үлкен арақашықта орналасады. Осынша үлкен арақашықта молекулалар әлсіз бірлесіп әрекет етеді. Сондықтан әртүрлі бағытта еркін қозғалады. Демек, газ өте жабысқақтықпен сипатталады және кез келген мөлшердегі түрлі формалар ыдысты толтыруға ұмтылады. Газдарда молекулалар бейберекет орналасады. Сұйықтарда молекулалар немесе атомдар бір-бірінен оның минус 10 дәрежесіндегі метр арақашықтықта орналасады. Соған байланысты газдарға қарағанда олар бір-бірімен күштірек әрекет етеді. Сондықтан да сұйықтық үлкен жабысқаққа ие болады және өзі орналасқан ыдысты тұтас толтыруға ұмтылады. Сұйықтықта жақын әрекеттілік бар, бірақ ол белгілі атомнан бірнеше атомдық диаметрлік арақашықтықтарда таралады. Қатты денеде атомдардың аралығы шамамен сұйықтардағыдай, бірақ бір-бірімен күшті әрекет етеді. Қатты денеде
атомдар аз амплитудалық тербелмелі қозғалыс жасайды. Сол себепті қатты дене өз пішінін сақтайды. Қаттылық пен механикалық біріктілікке ие болады. Сонымен қатар, кристалдық қатты дене бірнеше атомдық диаметрлерімен таралатын белгілі ретпен сипатталады. Егер кристалдық қатты дененің ішкі энергиясын жылыту жолымен жоғарылса, онда қысымы айқын температурада ол балқи бастайды. Ішкі энергияның одан әрі жоғарылуы материалдың жойылып кетуіне әкеліп соқтырады. Берілген температурада газ немесе белгілі заттың буы тепе-теңдікте болады. Егер осы немесе басқа заттың ішкі энергиясы туралы айтсақ, онда оның ішкі энергиясы газ тәріздес күйде сұйыққа қарағанда көбірек, ал сұйықта қатты күйге қарағанда көбірек. Материалдардың тағы бір амортты қатты затты деп жиі аталатын, ол шайыр, шынылар жатады, тобы бар. Оларда үлкен жабысқаққа ие. Мұндай материалдар жоғары балқу температурасына ие болмайды. Сұйықтар тәрізді жақын реттілікпен ерекшеленеді. Бұл заттарды кейде тоңазыған сұйықтар деп те атайды. Табиғаттың қасиетіне байланысты сұйықтар мен кристалдардың арасында аралық орынға ие болған сұйық кристалдар деп аталатын материалдардың тобы бар. Мұндай заттар сұйықтықтарға ұқсас ақыштық сипатқа ие болады. Бірақ нағыз сұйықтан айырмашылығы, олар барлық қасиетіне байланысыз-ақ изотропты болып табылады. Сұйық кристалдар, нағыз кристалдар үшін үш өлшемділік тән болса да, бір немесе екі өлшемді тәртіптілікпен қарастырылады. Ерекшеліктері белгілері. Кристалдардың негізгі ерекшелігі, оларға тән изотропия қасиеті, яғни олардың қасиеттерінің бағытқа тәуелділігі. Ал изотропты сұйықтар аморфты қатты денелер керек болған, немесе псевдоизотропты бұл поликристалдар денелерде қасиеттер бағыттарға байланысты емес. Кристалдардағы атомдардың орналасу ретіне тоқталып өтсек. Бұл тақырып бойынша сіздер конденсияланған күй физикасы пәні бойынша өтіп шықтыңыздар, біз қазір енді қысқаша ғана еске салып өтеміз. Кристалды атомдардың орналасу ретіне байланысты сипаттауға болады. Олардың орналасуы элементар ұяшық ұғымы арқылы, яғни кристалл атомдарынан түзілетін параллелепипед қайта тасымалдауымен сипатталады. Торды немесе қызықтық торды ұзындықпен тордың үш негізгі сызықтарының бағытын, яғни тордың мөлшерін, периодын және элементар ұяшық формасын көрсету арқылы сипаттауға болады. Геометриялық мүмкін тек кеңістікте нүктелердің орналасуының қатал айқын саны немесе кристалда атомдардың орналасуы. Мұндай орналасуларды Браванның 14 кеңістік торлары немесе 32 кристаллографиялық класс немесе нүктелік топтар арқылы суреттеуге болады. Мұндай симметрияның 32 классы 230 кеңістік топтарға бөлінеді. Кристалдар классификациясы бойынша 7 жүйеге немесе біз оны сингония деп бөлеміз. Бұлар кубтық, тетрагоналдық, гексагоналдық, ромбылық, моноклиндік, триклиндік және тригоналды. Кристалдарды аналитикалық геометрияның әдістеріне сүйене отырып суреттеу ыңғайлы. Осы элементар ұяшық қабырғаларымен бағытталады. Кристалл жазықтығының кристаллографиялық оспен қиылысу жағдайын түсіндіру үшін Миллер жүйесін қолданады. Жазықтықтың Миллер индексі кристаллографиялық осте жазықтық қиып өтетін санын көрсетеді. Жазықтық көрсеткіштері әр қашан жақшада көрсетіліп отырғандай көрсетіліп отырады. Жақшаның түрлері төмендегі мағынаға ие болады.
жерде жақшамыз әртүрлі болады. Тік жақша және мынадай қисық жақшамен. Мына жердегі саналатын жақшаның ішіндегі 1-0-0 нақты жазықтық, яғни кристаллографиялық осьте қиып өтетін жазықтық 1-0-0. Мы жерде 0-0 дегеніміз екі оське параллельдігін көрсетіледі. Мына жердегі түрде көріп отырсызғандай жазықтыққа эквивалентті кристалға барлық жазық деп отыр. Мына жазықтыққа мына түріміз эквиваленттікін білдіреді. Так, мына жақтағы мына түрдегі жақшамыз мына басқаша 1-0-0 координаталы нүктедегі координата басынан сызылған түзуге параллельді бағыт. Бұл бағытты көрсетеді. Так, мына жақтағы түріміздегі бұл эквиваленттік кристалдардағы барлық бағыттарды деп саналады. Барлық кристалдық қатты денелердің амортылардан негізгі белгісі атомдардың орналасуында. Кристалдардың көпшілігі нақты температурада балқиды және жалпақ сыртқы шекараларға ие болады. Осы тәсіліне тәуелді болады. Мынада шекаралардың аралық бұрыштары қатал айқын мөлшерде болады. Бұл стенозаны. Кейбір кристалдар дұрыс бейнемен жарылады. Яғни олар тегіс жалпақ бір-біріне параллельді беттердің қатарымен сындыруға болады деген сөз. Слюдана, натрий нитраты, галий арсениді, хлорин натрий жеңіл жарылады. Кристалдардағы тән тағы бір қасиет бұл спектрдің көрінетін бөлімдеріндегі мөлдірлік. Поликристалдық материалдар әдетте жартылай мөлдір болады. Барлық қасиеттер кристалдықтықтың белгілері болып есептеледі. Затты жылыту оны ыдырауына, полиморфты айналдыруға әкеліп соқтырады. Сонда барлық айтылған белгілер алыс тәртіптілік басқа кристалдардың барлығында сақталмайды, ал кейбір сондай қасиеттер аморфты заттарда да байқала бастайды. Сол себепте материалды сол не басқа белгісіне қарап, атомдық орналасу ретіне байланысты кристалдық деп тануға болады. Барлық кристалдық материалдар көптік сингонияға жататындардан басқа, соның ішінде сұйық кристалдарда оптикалық анизотропты, яғни жарықтың әсері кристал арқылы өтетін жарықтың бағытына тәуелді. Бұл ерекшелік заттың кристалдылығын анықтаудың ең тиімді әдісі болып табылады. Анализ жасауға ең қолайлы прибор петрографиялық немесе поляризациялық микроскоп саналады. Осыны естеріңізге сақтаңыздар. Шын кристалдар кейде жетілген кристал болмайды, яғни қоспадан босатылған және реттелген. Демек, мәселені егеруде алдымен жетілген кристалды қарастырудан бастаған жөн. Атомдардың аралығы рентген сәулелерінің толқын ұзындығымен сәйкестенсе, кристал оның таралу жолында үш өлшемді дифракциялық торға келінетіндей әсер етеді. Негізгі теңдікті Брэк ұсынған. Ол рентген сәулелерінің дифракциясын атомдық жазықтықтан шағылуы негізінде қарастырылады. Мына алдыңыздағы болған формуланы сіздерге таныс. N лямбда тең болады 2D синус тетта. Мұндағы N деген шағылу реті, бұл 1, 2, 3 ретке кете сан беріледі. Лямбда деген түсетін сәуленің толқын ұзындығы, D деген шағылу пайда болатын атомды жазықтықтың аралығы, тетта дегеніміз түсетін сәулемен шағылатын атомдық жазықтықтың арасындағы бұрыш. Шағылу кезінде Снеллиус заңы орындалады. Мен жерде мен формуласын көрсетіп қойып отырмын. Ал рентген сәулелерінің сыну коэффициенті барлық заттар үшін бірге жуық. Шағылған сәулемен атомдық жазықтықтың арасындағы бұрыш теттаға тең. Осы кристалдарды рентген сәулесінің дифракциясы әдісімен оқып, үйрену негізінде. Кристалдық барысын, құрылсын, кристалдардың ориентациясын, жетілу дәрежесін және тор периодын анықтауға болады. Мына жерде көрсетіліп отырған Вегард
зам орындауы. Қарап оқып алыңыздар, бұл жаңағы екі қоспадан тұрады. Мына формулаңызды естеріңізге сақтап алыңыздар. Немесе жазып алыңыздар дәптерлеріңізге. Келесі екінші тарау, екінші сұрақ бойынша кристалдардағы ақаулар. Қандай ақауларды біз білеміз? Кристалдардағы ақауларды екі бөлімге бөліп қарастыруға болады. Химиялық және физикалық. Химиялық ақауларға кристалдардағы басқа атомдар немесе бос орындарды бар болуы жатады. Физикалық ақаулар деформация, дислокациялар, тұқым шекарасын, егізделу жазықтығын және орама дефектісін қамтиды. Егер қоспалық атом осыған дейін кристалл атомы орналасқан орында иеленсе, онда орын басу қоспасы туралы айтуға болады. Қоспалық атом тор түйіндерінде орналасқан атомдар арасында да орналаса алады. Онда енгізу қоспасы туралы айтылады. Егер атомдар кристалдың сол не басқа облыстарында өз орнынан жылжылған болса, онда кристалды деформацияланған деп атайды. Деформацияны басқа бір атом торға сәйкес келмеген жағдайда болатын химиялық ақауларды тудырады. Қуат және термиялық өңдеу кристалдарды деформацияға түсіреді. Вакансиялар. Бұл да ақаулар деп саналады. Вакансиялар бұл тесіктер, яғни бос түйіндер. Вакансиялық ақаулардың екі түрі бар. Френкель ақауы, бұл кейбір атомдар мен иондары өздерінің бұрынғы орындарын бос қалдырып, түйінаралық күйге келуі. Және кристалдарда бос орынды толтыратын атомдар болмаған жағдайда шотка ақауы деп атайды. Бос кеңістік санының көбеюі бейберекет жағдай тудырады және соған сәйкес энтропияны да өсіреді. Сондықтан кристалл торындағы XV бос орын үлесі келесі түрге келеді. Мына осы формуланы жазып ала қойыңыздар. Бұл формуланы ішіне не кіреді? Мұндағы дельта дәрежесіндегі дельта GV бір бос орын пайда болғанда гипстің еркін энергиясының өзгеруі. К дегеніміз Больцман тұрақтысы. Ал Т дегеніміз абсолют температура. Осыған байланысты мына формуласы арғарай беріліп тұр. Так, келесі. Үшінші сұрағымыз бойынша монокристалдар ғылыми зерттеулерде кеңінен қолданылады. Көптеген зерттеулер үшін поликристалды емес, бұрынғы кристалдар кристалл үлгілерін пайдалануға болады, бірақ көбінесе ірі бір кристалл. Егер зерттеуші материалды қандай да бір көлемді қасиет туралы мәлімет алғысы келсе, және бұл қасиеті поликристалды үлгіде өлшегісі келсе, онда көптеген жағдайларда да ол массивті материал емес, аралық шекаралардың сипаттамасын өлшейді. Мысал ретінде жартылай өткізгіштердің электр өткізгіштігі бұл қоспалардың болуына сезімтал. Монокристалды материалдар техникада қолданылады. Мысалы, поликристалды материалдардағы қарағанда монокристалдарды жиілікті тұрақтылықтық жоғарылауына және акустикалық шағындардың төмендеуіне қол жеткізуге оңайырақ. Сондықтан жиілікті басқару элементтері пьезоэлектрлік қосылыстардың монокристалдардан жасалады. Өткізгіштік пен қозғалыштығы қойылатын талаптар, транзисторлар монокристалды жартылай өткізгіштерді қолдануды талап етеді. Зерттеу және қолданбалы мақсаттар үшін монокристалдардың жаңа қажеттіліктері лазерлер мен мазерлерді құрудан туындайды. Алдарыңызға мен келтіріп қойғаным, бұл әртүрлі заттардың монокристалдары келесі мақсаттағы ғылыми зерттеулер үшін техникалық құрылғы мен құрылғыларды өндіруде қолданылады. Бұны міне 15 жаңа пункт бойынша қай жерде қолданылатын алдарыңызға көрсетіп қойды. Келесі міне тағы да кристалдардан қолданатынымыз бұл жаңағы бижутерия деп отыр, дизайн безендіру, кристалдарды өсіріп және пайдалануға болады.
келесі қарастырасынау кристалдарды зерттейтін физикалық ғылымдар. Бұл не кристаллография негізінде, симметрия заңдарды тұрғысынан идеал кристалдарды зерттейді және оларды нақты кристалдармен салыстырады. Және қалған кристаллографияның түрлері. Бұл кристалл оптикада, кристалл химияда пайдаланады осы кристалдарды. Келесі осы сабағымыз аяғында бекіту сұрақтары, міне үш сұрақ беріліп отырады. Беріліп отыр. Бірінші сұрақ бойынша кристалл дегеніміз не, сонымен сұрақтарға жауап беруге болады. Және екінші сұрағымыз кристалдардағы ақауларды атап шық. Жаңа ақауларды да мен көрсетіп айтып кеттім атап. Және неге кристалдар бізді қызықтырады деген осы сұрақтарға жауап беріңізді өтінемін. Осы дәрісінің аяғында мен әдебиетті сіздерге ұсынып отырым. Осы мен дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.